Сәлем достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірге Кореяда тұратын мен Құлпынай. Өткен бейнежазбадағы сіздердің пікірлеріңіздің барлықтарыңызды көрдім. Қолдап жатқандарыңызға, маған керемет-керемет пікір қалдырып жатқандарыңызға үлкен-үлкен рахмет. Барлықтарыңызды жақсы көремін. Ал бүгін сіздерге Құлпынайдың эпизоды мен сторителлингімен келдім. Бүгін ешкім біле бермейтін 5 жыл бойы жолдасымсыз ата-енемнің үйіне апталап жатып келетін оқиға жайында айтатын боламын. Оны негізінде жолдасымда білмейтін, бірақ кейін айттым менің сондай сезімде болғанымды. Ең алғаш келін болып түскен кезде мен сіздерге сторителлингтер айтқан болатынмын. Жолдасым бізде қандай жұмыс жасайды дедім. Өзінің клубы бар дедім, күндіз өзінің рестораны бар, яғни екі жерде жұмыс жасайтын тұғын. Кореяда мейрам күндері, чусок және сөйлер деген ең маңызды екі мейрам бар, және атаналар күні деген үшінші мейрам бар. Осы үш мейрамда міндет түрде бала шағасы келіндермен үйіне барып, үлкендерге сәлем беріп, қызмет ету керек бұлардың салты бойынша. Менің жолдасым дәл сондай мейрам күндері жұмысынан шыға алмайтын, міндетті түрде жұмысқа бару қажет, себебі мейрам күндері қонақ ең көп болатын. Өмірімен жалғыз баруыма тура келеді, жолдасым қалып қалатын. Өзім жаңадан түскен шетел келіні кәрістердің үйіне бару деген, мен бірінші кезде шынымды айтсам қатты ыңғайсыздым. Мен қалай бір өзім барам деген сияқты, бірақ жолдасымның жұмысын көріп тұрмын, көзіммен көріп тұрған екен, бірге жүріңіз деп айта алмаймын. Жолдасым қайыныныме айтты, сен келіп алып кер, екеуің бірге барыңдар деп. Сонымен қайыныныміз екеуміз бірге барамыз. Біздің үй мен қайыныныміздің үй машинамен дейді 40 минуттық жер. Қайыныныміз үйге келіп алып кетеді. Ал біздің үй мен ата-енеміздің үй машинамен 4 сағаттық жер. Мейрам күндері ол мүлде 6 сағаттық жер болып кету мүмкін пробка болғандықтан. Сол үшін біз түнде шығамыз. Түнде шығамыз және екеуміз машинаны бөлісіп айдап барамыз. 2 сағат мен 2 сағат қайыным деген сияқты. Жолда бірінші кезде ыңғайсызданасың, қандай әңгіме айтасың, енді көріп тұрған қайыным өзімнің не айтамын деген сияқты. Әңгімені қой беріңізші, дәретханаға шығатын кезде айтсаңыздаршы. Дәретханаға шыққан кезде қысылып отырса да тоқтатыңызшы машинаны деп айта алмай ұялатын кездер болатын, бірақ соны менің көз қарасымнан отырысынан тесісін қояды ғой деймін. Өзінің дәретханаға барғысы келмесе де әйтеуір жолда дәретхана өзі тоқтай беретін тұғын. Сөйтіп машинаны түспей жатып түсемін деп түсіп қолын жүріп келеді, а мен дәретханаға барып келіп жүгіріп барып келемін. Кейін қазір қайынымен сөйлесіп жатқанда айтып жатамыз ғой, сіз өзі шыныңызды айтыңызшы, әлі барған да жоқсыз ғой десем, барған жоқпын, барамын да үнемі қолын жуып келемін дейді да, а мен көп барамын. Сөйтсем жолдасым қайынымен айтып қойған екен, Құлпынай жолда дәретханаға барамын деп айтуға ұялуы мүмкін, сол үшін өзің тоқтап отырар бір сағат сайын деген сияқты. Сондай бір қызықтар болатын. Барған кезде әрине қызық-қызық әңгімелер айтып барамыз, не айтамын не айтамын деген ой болатын, бірақ қайынымыз өзінің қызықтарымен бөлісетін, шетелде оқыған кездегі қыздары жүрген немесе қазіргі қыздары деген сияқты сондай әңгімелермен бөлісіп отырып жетіп қалатынбыз. Әрі маған кәріс тілінен практика, әрі қайынымен сәлде болсын жақын араласудың бірден бір жолы болды деп айтайыншы. Үйімізге жеткеннен кейін әрине ата-енеміз өздері екеу ғана тұрады. Олар таңертең жұмысқа кетеді, кешке келеді. Соның өзінде де біз барсақ бір-екі күн жұмысқа бармай демалып біздің қасымызда отыруға тырысады. Мейрам күндері тіпті үйде отырады. Сондай кездері мені іші пыспасын, бөтенсімесін, жатырқанмасын деген сияқты мақсатта ата-енеміз барлығы мені өздерімен бірге алып киноға апарады, спорт залға барамыз, тағы кофе шопқа барамыз, базарға барамыз, әйтеуір сөйтіп жүреміз. Оны менің қайыным да біледі, ата-енем жұмысқа кетіп қалса мені ертіп жүреді. Кеттік кофе шопқа барамыз, кеттік ана жерге барамыз деп басында ұялатынмын, бірақ кейін өзім айтатын болдым, кеттік кофе шопқа барамыз деп кофе әперіңізші деген сияқты. Негізі мен кофені Кореяға келгенге дейін қатты бүйтіп іше бермейтінмін. Қайнымызбен тегуда жүрген кезде әбден кофе әперіп үйретіп қойды, мен сол кезден бастап кофеге қатты үйреніп кеттім негізі. Басында үйде жүрген кезде мен ыңғайсызданатынмын, үйде атам, енем және қайныным үшеуі, а мен бір өзім. Сондай кездері бір жынданатын, ашуланатын кездер болғанымен мен жолдасым түсінетін, өйткені ол мені асырау үшін, бізді асырау үшін осындай демалыс күнде өзі демалмастан жұмыс істеп жүргенімді көрген кезде шынымды айтсам мен жаным ашитын, сол үшін қатты ренжімейтінмін. Осылай 3-4 жылым қатарынан жылына 2-3 реттен қайынымызбен бір апталап барып келеміз ата-енемнің үйіне. Жолдасым бірге бармайды, жолдасым қашан бірге барады? Жұрттар жұмыс істейтін кезде жолдасым демалады, сол кезде біз бірге баратынбыз үнемі. Сол кезде кейде енді қонақтар келеді, біздің үй қара шаңырақ, қонақтардың бәрі қандай жағдай болса да біздің үйге келеді. Сол кезде бұлардың мейрамдарында тағы бір салттары бар, келіні мен балалары үлкендерге ұлттық киімдерін киіп сәлем салу қажет. Сәлем салсаң ақша береді. Дәл сондай кездерде мен бай болып қайтатын ата-енеме барып, өйткені сәлем салып ақша алатынбыз. Негізі күйеуіңмен тұрып сәлем салу қажет қой, жолдасым жоқ болғандықтан қайынымен тұрып сәлем салатын, сөйтсе абысындарым күлетін, сіз екеуіңізді ерлі зайыпты десе де бәрі сенеді деп. Солай жүргеннен кейін бір енді Құлпынайдың аяғы ауыр болып, мен машинамен барғым келмейтін, себебі мен аяғы ауырамын, ары жақсы сенеді. Біз ол кезде дәретханада өмір сүреміз ғой. Жолдасым пойызбен барыңдар деп айтқаннан кейін пойызбен де бірге барып жүрдік. Солай балалы болдық, балалы болғаннан кейін менің ана бір ыңғайсыздануым, ұялуым сәлде болсын басылды, өйткені баламен барған бір бөлек, жеке
мектепке барған бір бөлек. Балалы болдық, үйтті, кейін карантин басталды. Карантин басталғаннан кейін жолдасым жұмысын жапты, ауыстырды. Маған сол нәрсе өте қатты ұнады, өйткені уақытты бірге өткізе алатындай бізде мүмкіндік пайда болғандықтан жұмысын жапқан кезде шын керек өте мен риза болдым. Жұмысын жапқаннан кейін бірге отбасымызда қандай мейрам болса да, қандай күн болса да, атаулы күн бәріміз бірге баратын болдық ол кезде. Қайын інім, әйелі мен, мен жолдасым мен баламыз бәріміз барған кезде қайын інімнің бірінші айтқан сөзі бар менің жолдасыма. Мені жеңше деп айтады. Жеңшеміздің сіз келген кездегі қазіргі түрі мен сіз ағасына айтады, сіз келмеген кездегі түрі мүлде басқа дейді. Қазір қандай мен сонда деп күлсем айтады. Бірінші кездері келгенде өте ыңғайсызданып жүретінсіз. Тамақты дұрыс ішпейтінсіз, әйтеуір өзіңізге ыңғайсызданып жүре беретін тұғынсыз дейді. Күлгеніңізбен ыңғайсызданғаныңыз сезіліп тұратын дейді. Ал қазір уже жолдасыңызбен ағамен бірге келгендіктен ойыңызды анық жеткізесіз, ойыңызды нақты жеткізесіз. Еркіндігіңіз, кәдімгі еркін жүргеніңіз сезіледі дейді. Айтамын да, әрине бәрібір жолдасыңмен келу басқа бір бөлек қой, оның бір өзің келу деген ыңғайсыз ғой деп. Бірақ менің сол кезде бір риза болатыным, бір қуанатыным, біз қыз баласы бәрібір жат жұрттықпыз ғой. Ол мейлі қазаққа десең де, мейлі қарсыға десең де, бәрібір үйімізден, ұямыздан ұшып кететін адамдармыз. Екінші үйімізге барамыз. Сол екінші үйімізге барған кезде бізді қаншалықты қалай қабылдауына байланысты біз солай тез сіңісіп кетеміз. Мені ата-енем алғаш келген кезде осы қыз тез сіңісіп кетсінші деген мақсатта кейін айтып жүр ғой, да енем кейін айтып отыр, сен өйстіп бір апталап келіп жатқан кезде біз неге тез үйреніп кетсін деп, біз сені ары да алып жүретінбіз, бері де алып жүретінбіз деп күледі өзі. Сол кезде айтады, біздің үйде қызымыз болмағандықтан сен қызымыздай болып кеттің дәл сол уақыттарда дейді. Негізі егер бірден бөлек тұрып осылай бір апталап келмей тек келіп бір екі күннен кетіп қалып жүрсең, мүмкін қызымыздай болмас па едің, бірақ келіп бір апталап баламызсыз өз өздерін жолдасың деп айтады да, баламызсыз бір өзің келіп бір апталап жүріп біздің көңілімізді ауыл тамағымыз деп сөйтіп жүрген нәрсеге біз сені уже қызымыздай көріп кеттік та, и болды, одан кейін келін деген бізде бір понятие қылып саған қалмай қалды, өзіміздің қызымыз деп ойлаймыз деп күледі. Солай жалпы бұл бейнежазбаны қорытындылайтын болсам, қыз баласы екінші үйіне барған кезде екінші үй сізді қалай қабылдайды, қандай көзқараспен қарайды, сіз соған байланысты тез сіңісіп кетесіз деп ойлаймын. Менің жағдайымда менің жолым болды, өйткені көзқарасымнан түсініп қоятын қайын інім болды. Тез не айтса, мен не деп жегім келіп жатыр, не айтқым келіп жатыр, бірден түсініп қойып, соған әйтеуір менің көңілімді аулау үшін жүрген. Одан кейін ата-енеміз. Жолдасымсыз келді ғой, реніш қалмасыншы деген мақсатта бәрін менің жағдайым жасауға тырысты үшеуі де. Оны неше жыл бойы солай жасады. Мен бірақ оны көріп тұрғандықтан, олар менің жағдайымды жасайым деп солай ұмтылғанын көріп тұрғандықтан мен де солай ұмтылдым да, өйткені олардың сондай несін көріп тұрғандықтан. Бір бірімізді ренжітіп алмайық, бір біріміздің жағдайымыз жасап отырғаннан кейін біздің арамыз тез жақындасып кетті де, мен сол үйге тез сіңісіп кеттім негізі шыны керек. Бейнежазбаны қорытындылайтын болсам, әрине барлық нәрсе бізге қыздар өзімізге байланысты. Біз қалай жасаймыз, оған сондай дәрежеде біз жауап аламыз. Дәл осындай бізге ғана емес, ортадағы жолдасымызға да, отбасымызға да байланысты. Біз қанша жерден жақсы жасағанымен, кейбір адамдар бар, сізге жақсы жасаған сайын бұрып керісінше басынып алатын. Бірақ Аллаға шүкір, менің жағдайымда менің жақсылығымды, менің бір жақсы жасауымды бұл кісілер жақсы жағынан көрді де, и бірден өздерінің отбасына дұрыс қабылдады. Сол үшін қазір жолдасым айтамын да, мен сол кездері шынымен де қайын інімен бірге барған кезде қатты ыңғайсызданатынмын, бірақ сізге ренжіген емеспін деп айтып жатсам, ол жолдасым айтады, білем дейді, сенің ыңғайсызданғаныңды, қобалжитыныңды бәрін білем, сол үшін қашанда мен саған андай қылатын дейді. Жаным ашып андай кешірім сұрағым келіп жүретін деп айтады. Біз постоянно бір жерге барып келсек, мен ата-енемнің үйіне барып келем. Барып келген кейін жолдасым демалысында міндетті түрде мені алып тағы бір жаққа саяхатқа барып келеміз 2-3 күн деп. Кейін айтады, неге сол кезде сен ата-енеміздің барып келген сайын мен сені ертеңіне әрі күндер басқа жаққа қыдыруға әкететінім ғой, білесің ба дейді. Білемін ғой десем, сол сенің стресіңді шығару үшін алып баратын деп күледі. Та мен оны ойламаған екен. Бүгінгі бейнежазбада жай ғана алғашқы 5 жыл бойы жолдасымсыз ата-енемнің үйіне барып соларға үйренісіп, қалай үйренісіп кеттім, қалай олар мені келін емес қызындай көрді, осы бір менің оқиғамды айтқым келген. Бейнежазбаны соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Барлықтарыңызды жақсы көрем. Мені қолдап жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.